Әнуар заманға сай егет картошканы. Елдер арықта су іздеуші, Әнуар су іздемейді. Су жоқ жерден кеп картошка егіп жүрген жігіттердің бірі. 15 тонна шығады. 15 тонна шығады. 100%. Қазып көрдің. Жақсы шықты. 15 тонна. Комментарияны оқысаңда айтады, олан жер көп, бірақ бізде су жоқ қой дейді. Шлангы да емес, но кәдімгі. Пакет па? Таласып отыр қиярға біздің деген. Тіпті картошкамен баюға қаншалықты болады? Негізі осы агро саласы табыс саларының бірі деп айта аласың ба? Дұрыстап істесе. Жақсы, объеммен істесең пайдасы жақсы, маржасы жақсы. Қайырлы күн достар, есім Ұлан Құрманғалиев, бұл Сауат таңдау канал. Құрмет достар, бүгін бізде агроном Әнуар деген бауырымызға келіп отырмыз. Әнуардың сторисін қарап отырып, тағы бір саламен айналысып отқан менің бір подписчигім байқап маған жіберді. Қалай жағдай, Әнуар? Ассалаумағалейкум. Есім қалай? Так, Чулпан қайда? Чулпан октябрьде келеді. Картошка қазір. Картошкамыз жақында тағы да Нарынқолға барып жақсылап түсіретін боламыз. Бүгін енді Әнуарды түсіру себебіміз, Әнуар заманға сай егеді картошканы. Елдер арықта су іздеуші, Әнуар су іздемейді. Су жоқ жерден кеп картошка егіп жүрген жігіттердің бірі. Қанша гектар ектіңдер, Әнуар? 0,7 гектар, 2 тонна тұқым салдық. Салдыңдар? Иә. Тұқым қандай? Тұқым 2 сорт ектік, ол немістің сорты Гала, одан кейін голландский сорт Пикассо деген. Екеу ектіңдер, бұл ең жақсылар ма, бізде кейіннен таралған, қолданып жүргендер ма? Көрші ауылдан табылған сорт. Негізі тұқымды зерттемедің да? Тұқымды зерттеген жоқ. Қайсы болды, соны алып ектің. Соны ектің. Так, қаншасын қазыңдар қазір? Қазір 25 сотығын қазық. Қазық қойдыңдар? Иә. Қанша шықты? Өжден 5,5 тонна шығарды. 5,5 тонна картошка шықты. Мынау көрдіңіз ба? Иә, мына жерде. Біз енді қазір поляға баратын боламыз қазір. Халайингтен бастап отырмыз. Картошканың үлкендігі білмеймін, түрі қалай, әдемі болды ма? Гала әдемі. Иә, товарный голландка жақсы болды. Пикассо кішкене. Пикассо бірақ Галадан ірірек. Бірақ кішкене қисықтау болып шықты. Түрі ма? Ол міне тұр Пикассо бізде. Дәрі қолдандыңдар ма, Нұр? Қолданбай. Дәрі отырғызатын кезде тек түбіне нитрамофоска ғана сеуіп шықтық. Болды, содан кейін. Басқа ештеңе қолданбадық. Так, енді Нұр, техника бар ма? Техника, мотоблок. Мына жерде тұр бізде техникалар, тракторлер, тағы да басқа. Соқа, картошка қазатынымыз бар, ол бұзылық болды. Сол бүкіл өзіміз. Кішігірім комбайн десем, ой? Кішігірім, осындай кішкентай шаруаға жетеді, культиваторымыз бар. Так, құрметті достар, енді Әнуар полясын су жоқ та мерде ешқандай? Арық, речка, поливной су. Арық су жоқ, тек бұрланған, былтыр шығарған су бар. Сосын сен өзің мысалға 25 сотыйдан 5 тонна алдың да? Не, 5,5. Енді 0,7-тен қанша полный аламын деп отырсың жоспармен? 15 тонна шығады. 15 тонна шығады, 100%. Иә. Қазып көрдің. Иә. Жақсы шықты. Иә, 15 тонна. 0,7 деген бұл 1 гектар емес. 1 гектар жетпейді. 700 сотый ма? 70 сот. 70 сотый. А, 70 сотый ол да? Иә. 70 сотыйдан 15 тонна аламын деп отырсың. Бұл нормально ма? Енді бірінші рет егіп жатқан бойынша. Біреулерден естігендерің бар ма? Мына жақта көрші 1 гектардан 25 тонна алды ма? Алады. Алда уже жинап жатыр қазір. Онкі нормально. Иә. Ол сол Пикассо сортын еккен. Так, енді осы жерде былай поляға бармас бұрын кішігірім есеп шығарып жіберейікші. Одан кейін Әнуар жаңбырмен суғарды ма, арықпен суғарды ма, оның бәрін сұрайтын боламыз. Так, Әнуар есеп шығарып жіберейікші осы жерде. Қанша ақша салдың? Ақша 2 тонна тұқым алдым 120-дан. Ол 240 мың болады. Одан кейін тоннасы 120 мыңнан болды ма? Иә. Одан кейін жұмыскерлерім бар. Қанша бердің? 100 мыңдай кетеді. Қазір жинауға. 340 мың болды. Одан кейінгі капельный ленталарыма 250 мың кетті. Суғаруға 590 мың. Сосын трактор ары бері жалдап кейде неткенге 100 мың қосайық. 690 мың. 690 мың. 700 мың дейік. 700 мың шығын. Так, 700 мың шығын 15 тонна шығарам деп отырсың. Иә. Қанша ақша түседі? Мен қазір сатпаймын, қыста сақтап. Әнуардың міне холодильнигі дайын. Қымбаттаған кезінде сатайын деп отырмын. Қанша болады? Кемінде 200-ден сатқан өзіне 3 миллион кіріс кіреді ғой. Так, 700-ді алып тастағанда 2 миллион 300 дейміз. Мында 2 миллион 300 таза табыс. 700-ді алып тастасақ, ну, ладно, миллион алып тастасақ. Иә. 2 миллион. 2 миллион таза. Таза табыс қалады. Ектің қай уақытта? Апрельдің 20-ларында еккен. Так, картошкамен бір қиналдың ба? Жоқ, ешқандай. Құртын теріп.
Жоқ, басында егер дұрыс химия қолдансын, қиналмайсың. Құрт кемей ма? Колорадский жук бар, оның басында егер алдында дәрілеп аламыз тұқымның өзін. Содан кейін колорадский жук. Қандай дәрімен? Престиж деген. Сонда колорадский мүлдем жақындамай ма? Жолаған өзінде, жапырағын жегеннің өзінде өліп қалады. Өзі? Өзі өліп қалады. Так, бұл проблеманы жартысын шешеді десе? Ой, көп проблема шешеді. Аха. Одан кейін суғарудан? Суғару, тамшылап суғару, капельный, капельный арашын. Тура, міне, мынау мен суғарды құрметті көрермендер. Ес көп жерде бізде су жоқ енді. Көп комментарияны оқысаң дайда, олан жер көп, бірақ бізде су жоқ қой дейді. Ладно, оны қаздырып су шығару қиын, тағы да басқа, бірақ капельнімен суғаруға болады. Ёмкіс қанша сенде? Ёмкісім 20 кубтық. 20 кубтық. Олар нарықта қанша тұрады негізі ондайлар? Мен оны 400 мыңға алып келген. Алғасың. Иә. 400 мыңға бір ёмкіс ақ қойсаң жетеді ғой негізі. Жетеді. Сен онымен қанша гектарға дейін суғара аласың? Онымен енді мен күніне 40 қатар алып шығамын. Сол 20 сотықты күніне суғара беремін. Күніне суғаруға болады. Иә. Яғни примерно 2 апта, 3 аптада. Бір аптада бүкіл полияны суғарамын. 1 гектар почти. Иә. Бір айда 4 гектар суғаруға болады. Ёмкісті көбейткен сайын, яғни ненді ұзарта беруге болады ғой. Енді бұл да бізде жабай есеп, бірақ сіздерге бір пайдалы ақпарат болсын деп отырмыз. Капельный суғару деген міне мына тема. Мынау кәдімгі бізде нелер ғой, анау. Кәдімгі капельный лента. Теплицаларда полиэтилен. Шлангыда емес, мынау кәдімгі. Капельный лента. Пакет, yeah. Пакет па, целлофан ба, полиэтилен. Тамшылап. Теплицаларда тұратын, қолданатын леталарым. Біреуі саған айтты ма, бұны осымен суғар деп? Жоқ, өзіме оңайлату үшін. Көрдің ба еле? Ештеңе көрген жоқ. Оңайлату үшін өзіме. Так, картошка мен біреуді капельный суғарып жүрген адам, что-то мен де көрмеген сияқты. Мүмкін бар шығар, енді Қазақстанда әні бар ойлап таппаған шығар. Егер әрине әні бар ойлап тапса, рахмет айтамыз ғой бәріміз бірге. Қазір онда полияға қарай шығайық. Холдингтен емес, сырттан көрейік. Так, әні бар, тағы да бір зат егіп жатыр екен енді. Теплица бос тұрмасын деп. Бұл? Бұл қияр. Бірінші рет па бұл да? Жоқ, оған дейін де үйдегі теплицада өсіріп көрген. Өсіріп көрді. Иә. Бойлар кетіп қатты да? Бойлар, иә. Кейін астынан түсіріп отырмыз ұзарған бойында. Бұны қашан ектің? Бұны так бір айдан асты уже. Еккеніңе ма? Иә. Еккеніңе бір ай болды ма? Бір ай болмады. Иә, бір ай болып қалды. Неге кеш бастадың? Кеш бастаған оның алдында жазға дейін бір оборот тағы бір жинап алдым, 3,5 тонна қиярды. А, оған дейді. Ең баста бастаған қай уақыт болды соны? Көктемде басталды. Тюльпаннан кейін бірден егілді болды. Аха, бірден егілді. Қанша егілген ол? Мына жерде 900 түп егілген. 900 түп. Қаншасы сотай? 420 квадрат. 4,2 сотық. 4,2 сотыққа 900 түп. Қанша жинап алмайсың? 3,5 тонна алдым. Сатшы ма сразу? Иә, күнделікті жинап күн таласып жатыр қиярға біздің деген. Қаншадан саттың килограмм? Басында 500-ден басталды, кейіннен 200-ге дейін түсті ғой баға. Так, салған ақшаң қанша сразу оқтап алдың ба? Салған жоқсы. Күнделікті теріп, күнделікті өткіземіз, сөйтіп. Так, ол баста қанша салдың? Ол баста 900 теңге. Тұқымын алдым 18 мың теңгеге. Одан кейін енді удобрениялары бар. Удобренияны бір 200 мың кетеді. Жалпы бір 200 бөлім кетті ма сонда? Таза бір 900-дай кіріс кіргіздім. Тазасы 700 мыңдай. Табыс түсті. Табыс түсті. Мынау енді екінші. Бұл екінші оборот. Салым иә? Иә. Бұны қашан жинайсың? Бұны күнделікті әлі жинап отырмыз. Жинап отырмыз. Қазірдің өзінде 3 аптаның ішінде 1 тоннадан аса жинап. Күніне қанша килограмм сонда? Күніне 60-70 килограмм. Кейде 100 килограмм. Дүкендерге апарып аласың ба, обычныйларға? Осы қаскелеңдегі базарлар. Таласып алып отыр дейсің. Таласып алып отыр. Да? Әрі дәмі жақсы болып отыр ма? Дәмі де жақсы, түрі де жақсы, сапасы. Әдемі десің? Әдемі. Бұны да қысқа сақтауға бола ма? Қысқа сақтау банкаға да жауып жатқандар ба бұны? Да? Иә. Бірақ қымбат болып жатыр енді банкаға. Да. Так, қиярда былай жақсы айналысуға болатын зат десе де? Қияр, иә, жақсы болады. Ануарға, биылға, тюльпанға серіктес керек деп айта аламыз ба? Инвестор. Инвестор керек деп айтамыз. Так, 7 миллион теңге. 7 миллион керек. 6 ай, сонда марттың соңына дейін 20% үстінен қосып қайтарады. Ақшаны қайтарып береді, қосымша тюльпан бойынша сіздерді Ануар үйретіп жатты десек те болады шығар. Үйретіп береді. 7 миллион саласыз, еш ақшаңызды процентпен аласыз, үстіне табыспен. Ануар биыл біраз ақша құртып тастаған, агроға тағы да басқан, мына жақта техника бірдеңелер салған. Сонымен қысқаша айтқан кезде енді 7 миллион ақша жетпей жатыр, біраз ақшаны салып қойған уже. Сондықтан енді бір инвестор боламын десе, бір артық тұрған ақшасы бар, соны жақсы жолда пайдаланамын десе, Ануар сенімді жігітпін, өзім кепілдік беремін. Біреуді лақтырмайтынына, таста кетпейтінін, ақшаңызды бермей қоймайтынын, оны жеке ертең өзімнен келіп спрос алсаңыз болады, оған саған сеніп берді. Бейли осы видеоны кесіп,
өзің үшін сақтамасаңыз болды дейді, бір жерде қолданасыздар керек болса. Қазірдің өзінде тюльпанға клиенттерім бәрі дайын тұр. Әні барда проблема жоқ негізінде, неге номер қалдырамыз, хабарласыңыздар, просто ақша саласыздар, қайтарып аласыздар март айында. Соттан енді пайдалы инвестиция деп атаймыз бұны. Қияр жайлы толық кірмей қойық енді. Түрлерін көре салайық, былай кіріп елесіз. Бұл деген тағы да голландский сорт, тек Голландиямен жұмыс істейтін болып тұр. Сол жақтан алдырдың ба? Или қалай? Жоқ, бізде бар сататындар. Шынымен түрі әдемі екен мынаның, иә? Голландиялық тұқым Северин деген сорт, Энза Заден компаниясы. Дәрі қолдандың ба? Дәрі енді дәрі дегенде удобрениелер бар. Өзінің ба? Мысалы өсім өнім алған кезде калий керек бұларға. Калийін беріп отырмыз. Басында отырғызатын кезде азот, фосфор керек, тамырланып жақсы неткеніне. Сол. Басқа уход керек емес пе? Бір қолмен істейтін жұмыс. Анда-мында аурулар шығады, тля дегендер, кішігірім шіркейлер басады, сол кезде обрабатывать етіп отырамыз. Так, бұл жерде капельный мен, бұл жерде суғару қалай отыр, бұны қалай суғарасыңдар? Суару міне, екі бочик тұр. Осын бір кешкісін күнде суын ағызамыз. Бір күнде бір рет, иә, күнде кешкісі. Қияр ыстықты жақсы көре ме? Кіше салқын. Жылы болған жақсы. Жылын жақсы. Салқында стресс алады бұлар. Қазіргі негізі соңғы 2-3 күн салқын болып жүр, қияр аз жинап жүрміз. Проблема десе де, бірақ енді күн жақсы ойлап тұр ары қарай. Прогноз нормально көрсетіп. Прогноз жақсы көрсетіп тұр. Қазір де қиярдың бағасы өсіп келе жатыр енді, соған үміттенемін. Негізі осы агро саласы табысты салалардың бірі деп айта аласың ба? Дұрыстап істесе. Жақсы объеммен істесең пайдасы жақсы, маржасы жақсы. Енді кейбіреулер білмеймін енді. Поляда жүріп қиналып кетеді, түрін қарасаң. Сен бұрын түрің нормально. Ақылмен істесең қиналмайсың. Қолдың күшімен емес, бастың күшімен десе. Шаңдатып топырағын шашып жұмыс істегенше кішкене мимен жұмыс істеңіздер деп жатыр да, сонда жұмыс жеңіл болды, табыс табуда былайша айтқанда жеңіл. Осы бүкіл шаруашылықты мысалы 2-3 адам ғана қарап айналып жүрсіңдер. Айналып жүрміз, бұл шаршап жүрген жұмыстар ма? Жоқ, нормально ма? Ой, біз таңертең жұмыс істеп келеміз, обедте ұйықтап аламыз, тамақ ішіп кешке келіп бір жұмыс істеп қоямыз, сонымен қайтамыз үйге. Бол ондай проблема жоқ. Жоқ, әйтсе кейбіреулер ба діңкесі құрып жүреді. Құрметті достар, міне поле, міне картошка, 25 сотыға ғана қазылды дедің. Ар жағы қазылмады сонда, ар жағы қазылмаған, ана шөп өсіп тұр ғой, биік болып сол жерге дейін бері қарай бәрі картошка егілген. Не бағана өздерінің аппараттармен қазды ма, трактормен қазды ма? Жоқ, қазір өзіміздің қапалқымыз сынып қалды, кейін қазір трактор жалдап отырмыз. Бүгін кешке келіп тағы да бір 20 сотын қазып кету керек. Мынау картошкаларың еді? Бұл уже отборный жиналып алған, мына жерде тек тұқымдықтармен. Тұқымға деп қалдым, бәсе уақыттар жатыр өңкей. Иә, өңкей уақыттар, тұқымдары сосын кейін уақыттарын малға беріп тастаса да болады. Так картошканың түрін көрейік қазір, ана бардың ана жақта. Екі шөптің арасында картошкасы көрінбей тұр. Так мына жер қазылмаған, мына жақтар, иә? Иә, қазылмаған. Бұл 50 сотый да, қазылмаған. Сол 50 сотыға қалды. Қаз көрейік. Ештеңе шықпай қалған жоқ па? Жоқ. Келесі жақынға. Бұл картошкадан биылғы бірінші опыт деп отырсың еще, иә? Иә, бірінші рет егіп отыр. Мына тұқымдығы шіріп кеткен. Негізі калгарскийдің проблемасын жойғандарын дұрыс болыпты негізі. Мүлдем сонда келіп жейді да ұрықтанбайды. Ұрықтанбай өліп қалады, иә. Ұрықтанбай өліп қалады. Жинаудың да қажеті жоқ қой. Жинамайсың. Терудің. Айтсам ба, күні бойы таңертеңге суарып кетемін, түсте ұйықтап кешкісін бірақ. Сосын жаңағыдай андай не етеді ғой астын? Астын, иә, қалай еді, түптейді. Түптеу? Иә. Сол да бір жұмыс кішкене, иә? Ол бүкіл поляны 6 сағатта түптеп тастайсың. Осы сезонға 2 рет түптедім ғой. Түптеп тастайсың? Иә. Жаңағы поливной нені шлангын қойғанда ортасына қойдың ба, шетіне қойдың ба, қалай қойдың? Жоқ, үстінен осы. Тура ровно ма? Жолдың үстінен тастап шықтым. Қанша сағат жатты? Қанша сағат жатты дегеннен бір апта болды. Бір апта ой бұны тек тартып шықтық біз деген бұны. Қойып шықтыңдар? Қойып шықтық. Кейіннен болды осы картошка қалай басталды, содан бері сол. Біткенше жата берді өшіре? Біткенше жатты. Тек осы жинаймыз картошканы болды. Техника кіреді дегеннен кейін жинап алдық. Так жатқан кезде соны айтамын да, мысалы бір рет поливной суды жібердіңдер капельным путем. Иә. Қанша сағатқа дейін тұрады? Толық дымқыл болғанша 5-6 сағаттай жатады. 5-6 сағатта капельныймен жақсы нетеді ма? Иә. Картошкаға да жағымды болды ғой сондай, былай. Иә, болады, суару. Негізі айтпаса, арықпен су жіберсе ол тоже. Арықпен картошка мысалы көп суарып жіберсең шіріп кетеді. Негізі ма? Негізі, иә.
Оны енді капельмен қайта күшкен мөлшерін білесің, қанша беріп отқан, түбін қазып көрсең де. Басында қарап көрдік, қаншалықты түбіне жет, қанша уақыт кетеді жеткенше. Соның бәрін нетіп отырып, бір 5 сағат оптимальный болды. Қазір мысалы 42 күш қазатын уақыт қой негізі, әнуар? Қашан қазайын деп отырсыңдар түбін? Ертең бүгін кешке трактор келіп, тағы бір 20 сотын қазып, ертең арғана жұмыскерлерді алып келеді. Енді картошканы байынан нетейік те, картошкамен баюға қаншалықты болады? Байуға байып кетуге. Мысалы сен қара 07 мен бұйырса биыл 2 миллион табамын деп отырсың. Иә. Дұрыс па? Енді 10 гектарға ексең 20 миллион табасың ғой онда. Иә. Дұрыс па? Негізі жоқ, одан да көп табуға болады. Жоқ, просто алып тастайықшы расходтарларына. Иә. Жоқ, басқа тағы да жедің бірдеңе істедің. 15-20 миллион шығаруға болады. Әдемі ғой. Егер бәрін дұрыстап істесең. Еще капельный путем ғана істесең. Ладно, су жоқ дейікші. Олай істесең де болады. Просто емкістарды көбейту керек. Иә. Мүмкін просто үлкенірек емкіш алып қою керек болды. Шлангыларды капельный жіберсең 10 гектарға. Реально ма? Насос, мықты насос керек болады. Бүкіл полияға су жіберу. Сондай кезде. Былай негізі реально ғой капельный путем. Реально сияқты. Істегі ғой. 07 негізі болады сияқты. Болады негізі. Болады. 07 істесең де бөліп істесең де болады ғой ең кемі. Сен просто 10 гектар ұзынан тартпай қой. Иә. Әр жерден су шығарып, сол жерден тартып алып кете берсе. Гектардан бөліп тастай. Онда болады. Бір жыл зато пахать етесің, келесі жыл уже өнім. Келесі жыл болды. Жатып табасың ба ақшаны? Иә. 20-30 миллион табуға да болады онда. Болады. Бізде не көп, жер көп, бірақ бізде жерде су жоқ дейді ғой, проблема осы отыр ғой. Суға шығару қанша қазір? Суды мына көршім алдында қаздырды, 15 мыңнан. Метрін 15 мыңнан қаздырды. Қаншадан кейін шықты? 20 метрден шығарып қайтып кетті. Ой, онда әдемі жарыпты ғой. Иә. Менде екі не жатыр. Емкұстама жер қаздырасың болды екен ғой. Жоқ, менде екі не тұр ғой, екі скважина. Біреуі 100 метрден жатыр. Ол жерде давление мықты, су да көп, суар болды. Екіншісі 43 метрде, ол тек теплицаға үйге бой. Оны кімге зерттік? Оны осы буровой установканы айналысатын жігіттер. Адамдар келіп қарап, адамдар келіп, иә. 100 метрге геодезистер келіп қарайды. Картасын примерно осы тереңдікте жатыр дейді, содан қазады. Құрметті достар, жаңа емкісті барып жанынан бір қарап айтайық енді. Осы өнім берген өшірге сумен қамтамасыз еткен тағы видеоға түспей қалды деп біраз адам ренжір. Емкісті міне қанша тонна? 20 куб. 20 тонна ғой. Қанша уақытта толады бұл? 40 минутта. 40 минутта? Иә. Қалай 40 минутта? 40 минутта бүкіл 20 тонна су алды. Шлангымен салып қойып 40 минутта толтырасың ба? Иә, мына жерде труба әкеп қойғанбыз. Скважинадан прямой бочкаға толатын. Сон 40 минутта толтырамыз. Әдемі. Так, құрметті достар, енді бүгін бір инсайт алдыңыздар деп ойлаймын. Біздің өзімізге пайдалы болды. Өйткені почти 1 гектар деп айта аламыз ғой, негізі. 1 гектарды капельный путем картошка егіп, сол 07-ден 15 тонна бұйыртса картошка шығарайын деп отырсың. 1 гектар гектарға есептесең, сонда бір 20-25 центнер шығады ғой. Шығады бұйыртса. Так, еще биыл бірінші опыт. Иә. Тұқымдарды айтты жаңа. Иә. Дәрілерді айтты, басқа бір айтылмайған ештеңе жоқ. Бәрі айтылды. Капельный путем. Каларадскийден қорықпай қойса болады. Жа, дәрінің аты қайды Каларадский? Престиж. Престиж жоқ. Каларадскийді өзі құртады. Тек қана жаңағы сары шөп қана болмаса басқа проблема жоқ. Ануардың қиярын көрдік. Енді қияр жайлы көп ақпарат естімедік. Айтып сұрамадық, енді бізге пока керек емес ол. Бірақ енді Telegram жүргізіп отырсың ба, Ануар? Анда сонда жүргізіп отырсай пайдалы ақпараттар. Оны ары бері көңіл ауғаннан гөр таза еңбек тіршілікпен айналысып кеттік. Сосын жаңағы холодильник жайында айтып болды. Холодильнигінің бұған өз пайдасы бар деп отырсың да. Иә. Мысалы, холодильникке 50 тонна алма сият деп есептегенмін. 50 тонна алмадан мысалы оптом алып қыста сатсаң, жарайды 300 теңге емес, 200 теңгеден көргеннің өзінде. Так, 50 тонна ол салмағы азаяды, 45 тонна алма шықсын дейікші. 9 миллион кіріс кіргізуге болады. Тек сақтау арқылы. Таза, таза кіргізуге болады, кіріс емес. Бұл жерде алмадан да табуға болады, қиярдан да табуға болады онда. Иә. Картошкадан да тапсаң болады. Яғни кез келген жеміс жидектен овощ. Иә. Бәрін сақтап, қымбаттаған кезінде сата бересің. Холодильниктің пайдасы негізі идеясы сол. Технологиямен жасалса болды. Иә, бәрін сақтау, температурасы сақталса болды. Ылғалды. Қыс келгенде бір дегенде шығарып, бір ақ адамға сатса шығасың, онда бар. Алтын ордада барсаң, өздері қалып кетеді. Қиярды да мысалы 100 кг шықсын, 50 кг шықсын, алтын ордаға апарсаң ала береді. Сен барасың, просто машинаның артына ашасың ба, дейді? Барамын, уже алтын ордада танитын адамдар бар уже.
келіп көреді да бірден машинаға жүгіріп қарып қиярын түрін көреді да бәрін алып кетсе. Қаншада бару керек ондайға? 11-де барсаң кейде болады, 11-12-де барсаң сол кезде де ала сатып жібере аласың. Таңертең барып жоқ. Таңертең барсаң да жақсы, негізі тезірек өтіп кетеді мысалы. Проблема емес дейсіз. Проблема емес вообще. Бір Алтын Орда ішінде максимум бір сағат жүретін шығарсың. Сатылып кетеді. Так, бұйыртса, Әнуармен қыстың күні тағы да онда бір сұхбат жасаймыз. Холодильник бойынша, холодильникте биыл картошка болды, соның сатылу бойынша есеп хисабын түгел жүргізіп отчет беретін боламыз. Жаңа инвестиция бойынша мына номерге хабарласыңыздар, Әнуардың номеріне жазыңыздар, енді араларыңызда бір екі адам болса да қолдайтын адамдар шығады деген ойдамын. Біз 100% өзіміз кепілдік береміз. Тәжірибе аласыз и пайдалы инвестиция. Бүгінгі видеоны осы лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Білмеймін, мен өзің осындай картошкалары егіп отқан кісілер болса, білмеймін, бір алма ағаштарыңыз болса, әйтеуір көрсететін пайдалы бір ақпараттарыңыз болса, бізге хабарлассаңыздар болады мына номерге. Жазыңыздар, звондаңыздар, барып кез келген қалаға түсіруге дайынбыз. Сіздермен болған Ұлан Құрманғалиев, Сағат Андау каналы. Видеоны осы лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Достарыңыз, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау, саламат.